Көке жәперде ток-шоу «Астарлы ақиқат». Жет әйел бір еркекке алданды. Бұл белгілісі ғана. Тағы қаншама асылжанның үнсіз отырған жұмбақ. Бізге хабарласқан келіншектердің айтуынша, 31 жастағы жігіт күйем сүйемін деп жүрегін жаулап, бала тудырған соң жүргек бұлын жымқырып жоқ болып кеткен. Абайлаңыздар, Альфонс бүгінгі бағдарламамыздың тақырабы. Рамиль меня оставил в тяжелом положении, потому что... Рамиль мені қиын жағдайда қалдырып кетті. Көп адамға қарызбын. Жұмыс істеп, соны төлеп жатырмын. Ақшаның бәрі балаларына емес, қарызға жұмсалады. Мен үшін ең ауыр кезең күзбен осы қыс болды. Тіпті мына балама бесік арбамен төсегін алып бере алмағандықтан мейірімді жандар көмектесті. Баламның әкесі үшін, бақытты отбасы болу үшін бәрін құрбан еттім. Ал оның проблемалары бір бітпейтін. Оның қандай адам екеніне көзім жете бастағаннан кейін алаяқтығын дәлелдей алмадым. Психологиялық тұрғыдан мысы басады, өзінше өкпелеп, айғайлап шығады. Анель Оразбаева өзінің ақиқатын айту үшін бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Қарсы алыңыздар. Анель, сәлеметсіз бе? Көрлетіңіз. Бәрін басынан бастасақ. Сіздің қазір балаңыздың аты кім? Ребенка зовут Эмин. Эмин. Оның жасы қаншада? Ему год и два месяца вот будет. Сонда сізді алдап соққан оның әкесі болып тұр ғой? Да. Әкесінің есімі кім? Отца зовут Рамиль. Рамильмен қалай танысып едіңіздер, есіңізде ме? Он меня просто довез, у меня была запись на маникюр, я торопилась, и вот останавливается он на машине. Алматыда ғой, иә? Нет, это было вот, я живу в Алексеевке, это было с Алексеевки до Талгары. Жолженекей, қалай өзін бір мәдениетті азамат ретінде танта білді ма? Он абсолютно меня просто игнорировал, он так сидел, ну, простой вот, он даже не хотел так, не проявлял желания познакомиться, такого не было. Он просто ехал, вел машину и все, а в конце, когда он уже меня довез, он сказал, ну, может, обменяемся телефонами. Ол тізгін деген көлік қалай? Машина Геленваген была... 2008 где-то года. Ну, такая она, не новая, не старая, обыкновенная. В этот вечер он мне написал, а потом, получается, где-то мы встретились уже, может быть, через неделю. Махаббат сізде болды ма оған? Сезім, қашан туындай бастады? Да, конечно. Они начались, когда он стал их проявлять. Ну, то есть, может быть, через месяца вот так вот три... Қанша уақыт кездестіңіздер? Мы вообще у нас были полтора года отношения, вот, если включая рождение ребенка. Несімен сонда сіздің жүрегіңізді жаулап алды? Он очень умный, очень грамотный. Он знает, о чем поговорить, на какие темы. Он очень разносторонний человек. У него хорошая память, он может любой разговор поддержать. Потом он себя проявляет всегда как мужчина такой прям вот, я это решу. И такой прям власть над женщиной. Мы же любим женщины, когда вот, вот оставь это. Ну, я сам вот решу, я с ним поговорю. Ну, вот такое вот как бы. Қашан күдіктене бастадыңыз? Подозревать я стала уже, наверное, когда перед рождением ребенка. Когда мы стали встречаться... Он сначала был таким вроде бы порядочным, на вид парнем, таким работающим. И тут у него проблемы начинаются. Ему нужны деньги, его надо выручить. Сначала я ему деньги не давала. Ну, какое-то у меня было отторжение, что у меня парень просит деньги. Ненормально это. Потом я смотрю, что он типа говорит, да я нашел уже сам, не переживай. Создавал вот такую, получается, атмосферу, что ну, он решает эти проблемы. Вот это он ударил, гелик свой. Потом он говорит, мне нужна все равно машина для работы. Я купил там, мне чуть-чуть не хватает. Он всегда так делал. На увеличение брал сумму, а потом говорил, мне там не хватает 30, 40, 50 тысяч. Ну, думаю, если человек нашел, одолжу, все равно же работает. Он сразу с первого дня позиционировал себя как человек разведен, с дочкой, у него нужны серьезные отношения. Қазір біз Рамильдің Анельден қалай ақша сұраған бірге көрейік. 13 мың теңге біреуден сұрап көші. 7 мың керек, сосын жолға шығам. Ақша не үшін керек еді? Біреуге беру керек еді. Бірақ қазір денсаулығымды бердім. Енді дәрі-дәрмекке керек, қан құсып жатырмын. Проблемалар шығып қалды. Бүгін кешкі 6-ға дейін 25 мыңды беруім керек. Көлігім сынып қалды. Бір тиынсы жолда қалдым. Мен саған 20 мың жинап қойдым. Ақшаны менің Киви кошелегіме жіберші.
көлігім сынып қалды. Енді коробкасы ұшып кетті. Оның бағасы 45 мың теңге. 30 мыңын анам жіберді. Енді 15 мың керек. Қалай ойлайсыздар, біздің кейіпкеріміз осындай хабарламаларды алғаннан кейін бірден күдіктенуі керек еді ме? Қазіргі таңда қаншалықты қымбат машина болса, соншалықты қыз бала жігітке қарайды. Ол жерде Геленваген деп айтып отыр, значит, ол Геленвагенге бір интерес болды, қызығушылық болды. Бұл осындай бай деп ойлады. Соңында келе өз алдынған өз білмей отыр қазір. Анель, сіз шынымен де Рамильді бай деп ойладыңыз ба? Нет, нет. Көрінген адам Геленваген, ол көрінген адам айдай бермейді қазіргі таңда. Нет, нет. Вообще Геленваген тут ни при чем. Здесь полный образ. Я просто подумала, это очередной хороший, ну, мужчина, который обыкновенный, как бы ко мне проявляет интерес. Демекші, Рамиль жалпы қайда жұмыс істеймін деп таныстырды өзін. Он сказал, что работает в типографии, что ну, там двое через двое мастер смены, там, в общем, просто возит какую-то продукцию для типографии. Ему машина обязательно нужна. А сейчас пойдем стейсис? Я работаю на заводе карьер, отдел кадров. Жалпы психологиялық тұрғыдан жаңағы альфонстардың портреттеріне келетін болсақ, ең біріншісі ол манипуляцияға жақын адамдар болып келеді. Кез келген жалпы бастапқы қарым-қатынастарыңыз басталған кезде, жаңағы өзіңіз айтып отырғандай, жылы сөздермен әйел адамның көңілін алып, одан кейін комплимент айтып, көп нәрселерді шынымен тігінен айтпай, манипуляция арқылы туысқандармен таныстырды ма сізді? Да, он знаком с родственниками. Получается. Шын туысқандар болып келді ма ол? Сіз білесіз бе ол адамдар? Такие, знаете, родственники, им все равно. Я, видать, это была какая-то по счету, и они уже на меня внимания не обращают. Я все время говорила, познакомь меня с мамой, потому что он маму, он прям так превозносил, он прям маму, сестру, сестренку и дочку, он прям очень хорошо превозносил, ну, доверие это вызывало. Получается, его мама мне с другого номера, с WhatsApp, когда у него были проблемы, он лечился якобы, она мне писала, доча, береги себя, ну, как ты там ходишь, я уже забеременела, только забеременела, и вот якобы она обо мне заботится. Шынымен де мамасы болып шықты ма, сонымен білесіз бе? Нет. Потом, когда бұның я познакомилась... Бұның бәрі манипуляцияның бір түрі болып келеді. Это манипуляция, люди подставные. Анель, сіздің жүкті болғаныңызды Рамиль қалай қабылдады? Как только мы стали встречаться, он говорит, мне нужен от тебя ребенок. Вот ты, вот только это. А я, естественно, мне 33 года, я хотела семью, я хотела ребенка, у меня один сын есть. Я ему сразу сказала, у моего ребенка должен быть отец. А на чьей территории вы встречались? На какой он территории? Ко мне приезжал. Ну, вот вам, да, да. Приезжал. Классический случай. У вас ранее брак, у вас брак был? Вы говорите, у вас нет, ребенок есть? Нет, не было. Отец ребенка сейчас где? Первого ребенка? Живет со своей вы семьей. Вы не общаетесь? Нет. Данные лица такие, они именно понимают, что вы на самом деле, видите, вы подпустили, потому что вам не хватало, да. Он вам дал. Угу. И непосредственно вы пустились на свою территорию. Ваша ошибка была в том, что вы на свою территорию его запустили. Анель, сайып келгенде, қанша теңгеңізді Рамиль алып қойды? Немесе, сіз Рамильге беріп қойдыңыз? Ну, если считать полную сумму, где-то свыше 4 миллионов. Это еще... Бір жарым жылдың көлемінде ма? Кредиты, которые я брала. Да? Да? Ну, просто вот основная сумма – это кредит, который я взяла якобы на онкологию ему, на лечение. Вот он к этому а так вы подвел. Видели на онкологию это именно выписку? Я вас не қандай онкология туралы сөз болып жатыр. Получается, мы когда начали встречаться, у него начались проблемы с машиной, потом вот эти кредиторы начали у него просить деньги, и он попал в больницу. У него со здоровьем проблемы, и у него подозрение на онкологию. Сіз оны барып өзіңіз, көзіңізбен көрдіңіз бе? Больницада жатқанын? Нет, то, что в больнице лежал, не было, но когда он ко мне приезжал, его рвало. Он весь такой прям бледный, несчастный. Но в больнице не лежал, да? Он якобы лежал в больнице. Вот. Когда я пыталась, давай я приеду к тебе, я не хочу, чтобы ты меня в таком состоянии видела. Үйге балаға деп сыйсияпата келді ме? Он в роддом ко мне приехал, у него нога в гипсе. Потому что у него есть знакомые, кто накладывает гипс, он специально имитировал, якобы он подрался с кем-то, ему нужны деньги, вот и он приехал в этом гипсе,
Ну, привез там что-то несущественное. Ал гипстың жалған екендігін қашан қалай білдіңіз? Это вот недавно я узнала, когда я нашла его первую гражданскую жену. Оказывается, 10 лет назад он это уже тоже проделывал с ней. А сізді қашан тастап кетті? Қалай? Жоқ болып кетті? Он, может быть, и не бросал бы меня, если бы я сама не сказала, верни мне долг, который ты у меня взял. Он же постоянно говорил, я отдам эти деньги. Вот. И когда я уже нашла всех девчонок, я вышла на другую девчонку, я говорю, и она говорит, это я его жена. Я говорю, как же это, я же жена. Потом у нас этих жен, оказывается, целое разветвление филиала. Рамиль Байрамов деген кім? Алаяқ айелдерді қалай арбайды? Махаббат гипнозы дегеніміз не? Бұл сұрақтардың жауабын жарнамадан соң білесіз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Алматылық Рамиль Байрамов есімді азамат күнкөрістің ең жеңіл әдісін ойлап тауыпты. Ол айелдерді махаббаттың шырмауына матап, бала туғызып, жөргек болын алған соң ізім қайым жоғалады. Біздің студиямызға келген Аннель Оразбаеваның айтуынша, ғашығы 4 миллионға жуық ақшасын алып кеткен. Бүгінде Рамильдің үстінен бір топ әйел арыз жазып отыр. Альфонстың арбауына түскен келесі кейіпкерімізбен таныс болайық. Вот, посмотрите, после Рамилевского ухода я осталась. Мне қараңыздар, Рамиль кеткен соң осындай жағдайға душар болдым. Үйге не жөндеу жасай алмаймын. Мұздатқыш бос тұр, көріңіздер. Азық түлік та алмай отырмын. Екі балам бар. Ол мені түксіз қалдырды. Қазір жұмыссыз отырмын. Юлия Николенко – жалғыз басты әйел, екі ұл тәрбиелеп отыр. Екіншісінің әкесімен танысқанда, өзіне артылған жүгі жеңілдеп, үлгілі отбасы боларына сенген еді. Рамиль Байрамовты бақыттан бас айналып жүрген келіншектің 36-сын бірден сезгендей. Юлияның әкесі қайтыс болған соң, сүйіктісінің үйіне кіріп алды. Ол үйімді бір шолып шықты да, мына келіншектен аларым бар екен деп ойлаған шығар. Абырой болғанда, үйінді кепілдікке қояйық, немесе сатып жіберек деп айтқан жоқ. Өйткені үйім мұрагерлікте болған. Әйтпесе, үйімнен де айырып қалар ем. Біз бірге тұра бастаған соң бетпақ бола бастады. Жұмыс істемейді, диванда жатады, тамақ ішеді. Ал мен болсам үйге дорба-дорба тамақ тасимын. Жігіттің ішіп жемінен бөлек, Юлия оған 1 миллион теңгесін беріп қойғанын айтады. Оның 500 мың ақшалай, қалғанын үйдегі заттарды сатып алыпты. Ол өзін пысық, бәрі айтқанына көнетін айбарлы етіп көрсеткісі келді. Ықпалды достарымен мақтанатын, тіпті кейбірімен осында да келді. Олар саған көмектеседі, сені қорғайды деп айтқан. Бала дүниеге келгенде, Рамиль ізім ғайым жоғалады. Кішкентай Артур күні бүгінге дейін әкесін көрмеген. Юлия Николенко бүгін Астарлы Ахаттың студиясына келіп отыр. Ендеше қарсы алайық. Юлия, түрлетіңіз. Сәлеметсіз бе, Юлия. Кішкентай балаңызбен келіпсіз. Артур ғой. Артурдың жасы қаншада қазір? Сәлем, Артур. 2 года. 2 жаста. Қазір сюжеттен аңғарғанымыз, Артур өзінің әкесін ешқашан көрмеген болып тұр ғой. Солай ма? Нет. Я когда забеременела, мы с ним расстались уже тогда. Юлия, Рамильмен сіз қалай танысып едіңіз? Айтып берсеңіз оқиғаңызды. Қашан басталды таныстығыңыз? Вообще это началось в 2015 году в соцсетях. Он свою фотографию не ставил, пока поставил другую. Потом мы стали с ним общаться по телефону. Он мне позвонил. Потом говорит, хорошо, я тебе сейчас скину свою фотографию на WhatsApp. Я так пострела что-то. Ну ладно, думаю, пообщаться можно. Мы начали, полгода мы с ним переписывались. Потом пришло время, он говорит, все-таки давай встретимся. Я говорю, ну хорошо, давай увидимся. Он приехал, произвел такое впечатление, вроде бы такой, ну, вежливый такой, никаких таких левых движений, все. Но я думаю, ну хорошо, ну повстречаемся, пообщаемся. Юлия, сізге келген кезде Геленваген мен келген еді ма? Нет. У него тогда не было этой машины, он ездил на обычной Ауди. Қандай ақпарат берді өзі туралы? Он мне сказал вообще, что у него в сентябре месяце 2015 года умер отец. И после смерти отца
мама поехала как будто бы в Талдыкурган на работу на такси и попала в страшную аварию, чуть ли не при смерти. Ну, естественно, для женщины, когда такое скажут, тут и страх, и все вот это, и жалость начинается. Он потом начал, вот сейчас у меня мама в больнице лежит, мне сейчас тяжело, вот я решил заняться, говорит, бизнесом своим. Мне нужны, говорит, деньги, не хватает денег. Говорит, ты можешь взять кредит на себя, а я буду выплачивать. Я работала в салоне красоты, но как бы у меня все равно был достаток, я могла бы взять кредит, но потом я так подумала, думаю, я его мало знаю, как бы еще мы недостаточно с ним в хороших таких, ну как дружеские отношения. Канша ахша керек деді сонда. Он попросил 200 тысяч взять кредит. Потом он позвонил, говорит, что, поедем в кредит брать? Я говорю, нет, я что-то подумала, я боюсь, говорю, я не буду брать кредит. Он, ах, значит так, ну хорошо, говорит, ходи и оглядывайся тогда. Я так подумала, ну, это уже угрозы начались с его стороны, и прекратили мы с ним общение. Потом у меня так случилось горе, у меня умер отец, и получилось, я осталась одна. Да, мне нужна была поддержка. И как-то я вот в такой вот момент он появляется снова, он начинает меня обхаживать, он начинает, как бы, я тебе буду помогать, я тебе вот все забудем, это, ну, я нашел сам деньги, все, решил свои проблемы, у меня, значит, все уже хорошо. А вот сейчас мама выйдет из больницы, значит, я заберу мать с больницы, мы сделаем с тобой НИКА, будем жить. Ну, я так уши развесила, говорю, хорошо. Будем жить, раз в феврале месяцы сошлись, он перешел ко мне жить, и начались у него, ой, ты знаешь, у меня машина сломалась, мне нужно на запчасти на Audi, я говорю, ну, денег займи, говорит, сейчас я немножко раскидаюсь, я тебе отдам, я говорю, ну, хорошо, ну, сколько, говорю, надо, он такой, 40 тысяч, говорит, мне надо, я говорю, ладно, я дам, дала ему первый жалпы Рамильдің сізден қалай ақша сұрағанын тәптіштеп түсіндіріп көрсетіп айтқан болатынсыз. Сондықтан да қазір экранға назар аударайық. Тут машина была отцовская. Мына жерде әкемнің көлігі болған. Соған көзі түсіп, ағамнан бөліп төлеймін, ақшасын сосын берем деп келісіп алды. Сол күйі көлік те ақша да жоқ. Мына жақта темір болған. Соның бәрін өткізіп жіберді. Одан түсірген ақшасы 100 мыңнан асқан шығар. Они все, мне кажется, похожи. Рамильдің балаларының бәрі бір-біріне ұқсайды. Менің ұлымнан кейін тағы 3 баласы барын естігенде төбемнен жай түсті. Это действительно Рамиль, да, вы знаете? Да, я видела вы его видели документы, да, его, да? Да. Юля, сайып келгенде, сіз сонда Рамильге қанша ақша беріп қойдыңыз? В целом я 500 тысяч деньгами ему дала. Плюс еще машину он забрал отцовскую. Компьютер, да, он у меня еще взял. Юля, айтыңызшы, Рамиль қашан жоғалып кетті? Мне нужны были очень деньги, я его попросила, говорю, Рамиль, помоги. Он, да, сейчас я вот в командировку съезжу, я тебе потом отдам все деньги, и машину, и все тебе верну, типа этот, только успокойся. Но прошло уже время, я ему позвонила, говорю, Рамиль, деньги где, ты будешь возвращать? Он меня послал подальше, сказал ко мне, не обращайся, я у тебя ничего не брал, я тебе ничего не должен. Неге Рамиль дәл осы қыздарды өзінің құрбаны етіп таңдады? Әлде таңдау кезінде де ол белгілі бір критерийлерге сүйенеді ме? Зубайда ханым, сіздің ойыңызды естігім келді. Негізінде біздің тәрбиеге қараған кезде Қазақстанда кез келген әйел құрбан болады. Кез келген? Өйткені бізді тәрбиелеген кезде сөйтіп тәрбиелейді. Неге? Жақсы әйел жаман еркекті адам болады. Екінші, әйел адам, еркек адамды тыңдау керек. Еркек адам ол отбасының басы, бас көзі. Еркек қалай айтады, солай жасау керек. Сөзіңіз білейін, Гүлжан ханым, сіз немен келіспей отырсыз сонда? Тәрбиемен келіспей отыр. Біріншіден, мына екі әйелдің екеуі де не 15 лет, даже не 25 лет. Вы чувствовали, сразу же білдіңдер. Басынан білмесеңдер де, ортасында білдіңдер.
Альфонс – это настоящий, хороший, отличный такой актер. Это редко, даже редкость. Почему неге мына кісілерге нету? Олар сезет. Ана аңшы сезеді ғой, өзінің аулайтын аңын қарап отырып, бірден атпайды. Сезді. Что отца мыналарға айтса, о сөзінің жүретін, алдауға түсетін. Сонда Рамиль ол бір керемет психолог деп те айтуға болады ма? Психолог. Кәдімгі бәрін сезеді. Даже ана тұрды ғой көшеде. Что за человек стоит? Что за женщина кешіріңіздер, мен психологпын. Психологты құртпаңыздар. Жоқ, психологты шаруам жоқ. Рамильдің бірінші құрбаны ол өзінің анасы. Үйде тәрбиелейді дейсіз. Үйде тәрбиелейді. Үйде разы жаман тәрбиелей ма? Кім баласын, анасы, әкешесі дұрыс болсын деп өздерінен. Біріншіден өздерінен. Зібайда ханым өз сөзін ойын бізде айтқан. Қазіргі кезде тағы бір жағдай, бұл кісілердің неге оған ұрынып отырғаны, өйткені шынымен жылылық сезім және зейін болу керек. Адамнан деген, да, өзіне внимание дейміз, зейіні болу керек. Адам одан құр қалып отырған кезде, а бізде қазір екі кейіпкерімізде құр қалып отыр. Біріншіден әкенің көңілінен. Екіншіден, сол себептен бұлар сонда еркекке тап болады. Өйткені екі кейіпкеріміздің де бірінші еркектері жоқ. Зібайда ханым, өз сөзіңізде тәрбие жөнінде атап өткен болатынсыз. Сонда немен келіспейсіз, осы нақтылап айтсаңыз? Бізде көбінесе, жалпы емес, көбінесе ұл баланы тәрбиелеген кезде үйде ұл баланы қанша тәрбиелейді. Ол ештеңке жасамайды, оған барлық жағдайды жасап беру керек. Үйдегі апалар, сіңілдер, қарындас бәрі оны жасайды, мамасы да жасайды. Содан кейін жаңа айтып өткен сөзім, бірінші құрбаны Альфонстың оның өзінің анасы. Апамыз айтып отыр, неге сендер байқамадыңдар, неге? Өйткені махаббат ол шынында көзді жұмып қараймыз көп заттарға. Жақсы көргеннен кейін. Сондықтан да ол Альфонсты біліп отырғанының өзінде де. Ай, мен жақсы жасаймын ау, мен оған мұны қазір ақша берсем, ол көтеріледі. Менің арқамды көтерілетті, ол жаңағы жаман еркектен жақсы еркек болады. Осы жерде бір құлаққа да біздің қыздардың құлағына іліп жүру керек. Егер де танысқаннан кейін, танысыңыздар жігіттермен, 2-3 айдың арасында жігіт ақша сұрайтын болса, мейлі қандай ақша. Мені қазір менің кошелегімді ұрлап кетті, менің проездім ақша керекті. Болды. Сол себепті, сол жерден ақ уже түсінуге болады. Нұркен, келісесіз бе? Жалпы, мен келісіпейін. Әлде осындай жағдайларыңыз болған ба? Жоқ, құдай сақтасын, болмай. Айдан қамияныңызды біреу ұрлап кетті, сіз қызды кездесуге шақырдыңыз. Енді төлеуге. А, бірет болған, иә. Таяған кезде кешірші, менде жоқ, сен төлей салсын. Жоқ, менде болған, енді құдай сақтасын, бір неге жетпей қалды, короче. Менің ол жерде ол өзі түсініп қойды, түр әлпетінен біліп шек, кішігірім, мен қоса салам дейді, сол қарызымды әлі қайтармай жүрмін, негізі қайтару көріп. Қазір есіңізге түсті ғой, иә? Ішінгере қорып жалпы ұрсып сау керек қой бұл кізді екі қызға шен, негізі, неге үйіне кіргізет? Оның бәрін келістіріп істейді ғой, менің қазір проблемам бар, аяғым сұнда, онкологиям бар деген секілді. Олар басында еш нәрсе айтпайды. Жоқ, мен одан кейінгі проблеман айтып отырмын. Одан кейін келістіріп істесін, айтсын деген сөз. Уже бір жет тұрды, сезеді ғой, сезді ғой. Ол сенің мұлықтыр бастығы өзіне деген өзіне олар сезбейді. Ол кезде сіз қақтан білесіз? Сіз сезесіз ба, мысал? Нені? Сіз, мысал, айты отыз қоғазы, олар сезбейді деп, сіз қалақтан білесіз оны сезбейді? Білесіз ба, махаббат деген нәрсе? Ол өйтіп деген нәрсе? Ол өйтіп деген нәрсе? Это именно паттер, который не хватает. Одиночество. Ол нәрсе, мысалы, екі әйелдің жағдайы бірдей. И бұлқысы именно сонда әйелдерді іздейді. Данный момент идет разговор, как остановить вот это, Альфонс, вот это болезнь, как остановить? Быть самодостаточными женщинами, чтобы не поддаваться этим манипуляциям. Нұркен Мырза, мен сізден сұрағым келіп тұр. Біздің сарапшыларымыз айтып жатыр, Рамиль керемет актер деп, я? Осыны мойындайсыз ба, сіз өзіңіз актерлық мектепті өткен шеберсіз ғой. Айтан, сізге қызды былай алдап түсіру оңай ма? Өзіңіз актерсіз ғой, осы бір шеберлігіңізді пайдалану дегендей, шын мәнінде өмірде кинода емес.
екі түрлі актер қой, ол актер болғанда біз енді оны өмірде қолданбаймыз ғой. Қазір мен актер болып отқан жоқпын ғой. Мен бұл жерде актер болып отқан жоқпын. Бұл ол кісілер өмірде қолданады. Я, мен оны келсем актер ол. Бірақ өмірде өзінің жақсы өмір сүріп қалу үшін, ана қыздың ақшасын алып алу үшін қолданады да, Құдай сақтасын. Біз енді актер екенбіз деп өйтіп қолданбаймыз, Құдай өзі сақтасын. Иә, актерлардың бәріне күйеу жақпаймыз әрине. Иә, оларға сіз жақпаңыздар. Бірақ олар өмірде қолдана ала біледі екен оны. Қазір көріп біліп отырмын, мысалы, үйіне кіргізді, үйіне қарады, сәл-сәл бүйтіп нағылды. Нормаль, жақсы көретін сөздерін айтты, жаным сүйем, қандай сүйгімсің, мұрның көйтіп-көйтіп. Алданып қалды ғой соған. Просто алданып қалып отыр, қандай күшті. Енді білмеймін, бір жағынан жыныстық қатынас істейді ғой. Иә, ол да жақсы шығар ол жігіттен, может. Түрі красавчик емес қой, мысалы қарап тұрсаң. Вообще красавчик емес. Солсы жақсы шығар ол жігіт. Кейде соны да пайдалану мүмкін, дұрыс па? Ол мүмкін ба? Мысалы ол жыныстық жақсы шығар, енді ол жағы күшті шығар. Ол қызға ұнап қалғанша, мына кісіге яғни ұнап қалған ғой, өйткені білмеймін мына кісі деген қанша да үлкен кісі ғой, енді соны сол жағы ұнап қалған шығар. Мен солай да ойлап отырмын да, Зина ханым. Сынына жауап бере аласыздар ма, Юлия Анель? Я не знаю. Эмоциональный, да. Он, кстати, вот именно эмоциональный, как бы сказать, ну, близость, да, он в этом, естественно, превосходит. Он может так дать это женщине. Это и нужно этим женщинам. Да. Да. Сколько... Потому что проблемы с самооценкой, самодостаточностью своей, как нет, женщины. Я другая бы женщина сказать, сказала бы, нет, извини меня. Где я потеряла самоконтроль, это когда он мне сказал, рожай ребенка. Я вот все, я все ему готова была отдать. Қазір біз тағы да бір кейіпкерімізбен танысайық, экранға назар аударыңыздар. Я ему доверилась. Мен оған сендім, тіпті үлкен баламды оған сеніп тапсырдым. Өмірімнің есігін ашып бердім. Ал ол тек рөлін ойнаған болып шықты. Ол менің сезімімді аяққа таптады. Бұдан кейін ешкімге қарай алмаймын. Мені моральды және психологиялық тұрғыдан тоздырды. Көп уақыттан бері есімді әлі жия алмай жүрмін. Ей 21 год, у нее тоже второй ребенок, он с ней общался примерно где-то полгода, потом он ее крадет, он представляет ее своей матери, она знает про него все, ну имя, фамилию, все вот это вот. Потом он говорит, что у него онкология тоже. А ну или там қанша ақша алып отыр сонда? 750 тысяч. Оның ең бірінші қаруы баған бала туып берші дейді екен. Қандай әйел? Енді басы болса әйелдерді. Басы болса емес. Басы емес. Бірінші баласы бар. Ажырасқан әйелдер. Жүрегі мысалы өмірінде қысырын азат көрген адамдар. Басы бос қыз ешқашан жолатпайды ондай кісілерді. Ең обалы демекші. Бұл жерде ақша да емес, ештеңе емес. Бейкүнә бала. Иә, әкесінің қамқорлығын көрмейді. Әкесінің жылуын сезбейді. Да, кінәсіз бала. Тек бала. Түсінгеніміздей, Рамиль Байрамов балаларына өзінің тегін бермейді, әйелдермен заңды некеге тұрмайды. Сондықтан балалардың бір әкеден туған дәлдеу әсте қиын, бірақ мүмкін. ДНК сараптамасының нәтижесін аздаған жарнамадан кейін білесіздер. Астар ақиқаттың алаңында Альфонстың арбауына түскен ханымдар Анель мен Юлияның айтып тұрғанына көз жеткізу үшін ДНК сараптамасының қорытындысын білейік. Яғни екі бүлдіршін өзара туыс па, әкесі бір адам ба? Ортаға Триген генетикалық лабораториясының маманын шақырайық. Ғалия Тоқсанбаева, сізді асыға күтіп тұрмыз. Ғалия ханым, сәлеметсіз бе? Қош келіпсіз біздің студиямызға. Сіздер лабораториялық анализ жасап, сараптаманы жасадыңыздар. Қазір жауап беруге дайынсыз ба? Иә, әрине. Барлығы да шын болғанына көрермендеріміз көз жеткізу үшін ең алдымен экранға назар аударайық. Давай, открой карту. Я просто зубки посмотрю. Давай, ротик, ротик, покажи, тетя, еще. Еще, ёстики. Маме пищу. Была арная. Материал алу, биоматериал алу, букалды эпителий деп аталады. Сосын әлі талда осылай белгіленеді. Сосын лабораторияға өткіземіз. Міне, біздің студиямызда екі кішкентай бүлдіршініміз келіп отыр. Бұл екі жігіт шынменде бір-біріне бауыр ма, туыс па? Қазір біз соны анықтап білейік. Сонымен бұл жабық конверт, мөрленген, өзіңіз көріп отырыңыз. Бұл конверт арнайы ашылады. Зерттеу нәтижесінде сәйкес еместік анықталған жоқ. Яғни, пайда болған мәліметтер бойынша бұл нәтижелер жалпы ерлер желісінен
туыстық қатынасы бар адамдарға тән. Рахмет, Ғалия. Сонда бұл екі баланың әкесі Рамиль деп 100% сенімен айталамыз бай. Демек, біздің кейіпкерлеріміз шындық пен ақиқатты айтып тұр осы студияда. Екі жігіт бір-біріне туыс пен бауыр болып тұр. Сондықтан да ағасын тапқанына мен қуанамын деп айтуға болатын шығар. Жалпы бір-бірін тапқанына қуанышты сияқты өзі. Артур барып амандаспайды әлісімен. Алдағы уақытта Анель, Юлия, енді мынау балалар бір-бірімен тым болмаса былай араласып тұрады ма бір-біріне енді көмек көрсетіп дегендей? Конечно будут. Конечно будут. Мы с Анелью общаемся хорошо. Таких товарищей. Бір шетінен Рамильге күлкім кеп отыр да. Елдер, мысалы, жанұя семьялар бар, балаға жете алмай жүргендер кісілер бар, иә. Бұл Рамильге бір Алла тағала бір ашық бере береді екен да. Мысалы, Қазақстанның саны көбейтіп, мысалы, Аллада сауап алып жүрген шығар жетіп. Басты сауалымызға оралатын болсақ, Рамиль қайда? Біз Рамиль және оның анасы тұратын үйге барып қайтқан болатынбыз. Өкінішке қарай біз үйге кіре алмадық, өйткені Рамильдің анасы бізді қуып шығарды. Біз барғаннан кейін Рамиль сізге телефон шалыпты. Он позвонил неделю назад. Сол аудио жазбаны қазір бірге тыңдасақ. Я хочу просто поинтересоваться, что ты хочешь конкретно вот от меня, что ты хочешь? А ты еще не понял, что я хочу? Нет, я для этого я тебе звоню. Верни мне мои деньги. Ага. Еще что? И все? Ты знаешь, конкретно у меня денег нет. Я тебе, давай этот, без матов, без оскорблений, да, друг другу в адрес. Спокойно, по-человечески я тебе звоню сейчас. Я тебе предлагаю ежемесячно по 30 тысяч тенге. Больше я не потяну, реально. И то, что я хочу вернуться в свою семью, я хочу быть рядом с Мариной. Ты мне везде кислород перекрываешь. Неужели нельзя найти какой-то компромисс? Нет, ты сам понимаешь, что ты все сочинил, никакой онкологии не было. Я была беременная, я каждый день плакала. Ты понимаешь, ты вот просто меня обманывал. Сонда, ай сайын, 30 мың тенгені беріп, Анель, сіздің аузыңызды жаптырмақ ба? Да. Но я знала, что этих денег он мне не даст. Ни 30, ни 5 тенге. Өзінің сөзінде Марина деген есімді келтіріп кетті. Ол жөнінде не айталасыз? Ол кім? Сонда заңда Марина – это его гражданская жена, с которой он на протяжении последних 6 лет жил. Ну, как жил? Месяц там с ней живет, месяц, может, где-то еще по гастролям ездит. Біз, возможно, и у Марины. Маринаның анасымен тілдескен едік. Қазір экранға назар аударайық. Ол осында жоқ, Алматыда шығар, Маринаға келмеді. Біріншіден, Марина Ванновкада тұрады, ал мен Шымкентте. Бірақ менің ойымша, Марина онымен енді ешқашан қосылмайды. Ал болып жатқан әңгімеге келетін болсақ, олар кішкентай балалар ма? Өздері туды, ақшаны да ешбір қолхатсыз берді. Рамиль олардың қалтасына қолын сұққан жоқ. Енді оларға не керек? Түсінбеймін. Бірақ қазір распискеге де қарамайды. Сонда сіздерді кінәлап жатыр. Жалпы Маринаның анасының айтқанымен келісесіздер ме? Әрине келіседі, ақшаны берді, қолхат берген жоқ ол. Қалай не қылған жоқ? Қаншаға не ұрысқа жібермесін, қанша не қылмасын. Ол адамда адамгершілік деген жоқ ол, біткен адам. Адам қылмыс жасағаннан кейін қылмыскерді жауапқа тарту керек. Міндетті түрде. Міндетті түрде. Мысалы, қазір мен кетіп жатқан кезде мені өлтірсе, мен қолхат бермей, мені өлтіргенге мен келісім бердім деген. Солай ғой. Ол қылмыс. Сондықтан да мені өлтірген адамды соттайды. Бұл жерде де ол қылмыс. Айжан, жалпы қылмыс екенін дәлелдеу мүмкін бе? Егер біздің кейіпкерлеріміз өз қолымен берген болса сол ақша. Сіздер ар жазыңыздар ма? Написали, да, с октября мое заявление уже в РУВД лежит. Бізде құқық қорғау органдарымен тілдестік. Жалпы сіздердің арыздарыңыз не болып жатыр? Қандай тергеу амалдары жүргізіліп жатқаны жөнінде соңғы ақпараттарды тыңдаңыздар. Бұл дереке қатысты Алматы облысының Еңбекші Қазақ және Іле аудандарының полициясына 3 арыз келіп түсті. Қазіргі уақытта осы дереке қатысты іс материалын бір өндіріске біріктіру туралы шешім қарастырылуда. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 190-бабына, яғни алаяқтық
дерегіне қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Сонымен қатар полицияның, Шымкент қаласының полициясына да осы дереге қатысты арыз түскені анықталды. Қазіргі уақытта күдіктіге қатысты жедел іздестіру шаралары ұйымдастырылуда. Я алаяқтық деп отырмын ғой, алаяқтық, мошенничество. Демек, қанша жылға сотталып кетуі мүмкін? Мысалы, егер Анельдің айталық 4 миллион теңгесі, Юлияның 1 миллион теңгесін жұмқырып отырған болса. Особо крупном размере дейді 5-10 жылға дейін ғой. 5-15 жылға дейін, иә. Дан астам уақыт темір торғының ар жағында қамылуы мүмкін. Рамиль темір торға тоғытылсын дейсіздер ме? Да. Сіздердің мақсаттарыңыз сол ма? Конечно. Чтобы он наказание понес, чтобы он перестал. Он да экслер, да, мысалы, он да сөйтіп, қылмыс, мысалы, олар отырғызып, мысалы, отырғызбаса, он да олар тоқтамайды, олар ауру сияқты. Мен түсініп тұрмын, бірақ әрине жазалау керек қылмыскерді, бірақ екінші тарап бар, мында балалар деген. Ертең біздің әкемізді осындай темір торға тоғыттың деп аналарға кінә артпайды ма? Осы тұрғысынан сарапшылар, осындай бір күдік, қорқыныш болады ма сіздерде, Юля? Я наоборот хочу, чтобы он отсидел. Я даже ребенку не хочу говорить, кто его отец и какой его отец. И вообще нет у него отца. Зубайда ханым, келісесіз бе сізбен? Балаға әкесі, шешесі, туған туысқандары туралы айтып жатқан кезде, қазақтың жақсысын асырып, жаманын жасырып дейді. Тура солай айту керек. Бірақ әкесі шешесінің кінәсінен түрмеге отырған жоқ. Ол өзінің қылмысы жасалғаннан кейін отырды. Соны балаға түсіндіру керек. Болды. Егер де қазір әкесін жаманда айтып жатып, сенің әкең жаман дейтін болса, бала оны өзінің есебіне қабылдайды да, өзі-өзін бағалау төмен дейді. Рамильді іздеу шарасын біз жалғастырдық. Біз Марина тұрып жатқан үйге бас сұққан болатынбыз. Экранға назар аударсаңыздар. Пошли посмотрим. Пойдем посмотрим. А вы знали, что он там в Алмате людей кидал, ну, женщин? Нет, откуда? Я если он... здесь, а он там. Нет, конечно, я постоянно работаю, вот я дома. Угу. Дома не выхожу практически. А если бы знал, что он кидает там женщин? Конечно. Выгнал бы? Конечно, сестра такая же, как я. Ну да, пострадавшая. Да, и как бы разошлись, я тоже за что. А Марина сейчас где? В Ивановке. А что там она делает? Документы оформляет. Пособие. Последний раз когда видел его? Рамиля? Ну, уже как полгода точно прошло, как не видел его. Да? А то, что в Алмате его задержали, кто тебе сказал? Сосед. Сосед сказал? По телевизору видел. Мне был Маринаның бауыры. Айтып тұрған, демек, Рамиль қазір Шымкентте емес болып тұр ғой. Сіздер Маринамен сөйлестіңіздер ме? Марина не деп жатыр? Ну, последний раз, вот как он выходил на связь, я с ней тоже последний раз говорила. Она говорила, соглашайся на платеж, я, говорит, двоих детей сама уже не смогу, ну, мне тяжело будет, и он будет помогать себе и помогать мне, вот так. Я говорю, а как же другие девочки? Она говорит, ну, думай только о себе, о своем ребенке. Біздің зерттеуіміз әлі біткен жоқ, жалғасын жарнамадан кейін көріңіздер. Студиямызға бір еркектен алданып қалған екі келінше келіп отыр. Әр қайсының Рамиль Байрамовтан баласы бар. Бірақ көкек әке балаларын тастап қана қоймай, аналарын тақырға отырғызып кетті. Хабарымызды жалғастырайық. Сонымен Маринаның үйінде Рамильді таппағаннан кейін, анасымен тілдесіп оның үйіне кіре алмағаннан кейін, біз Рамильдің әкесін іздеп таптық. Экранға назар аударсаңыздар. Бұл Алматы қаласынан 30 шақырым жерде орналасқан Қарабұлақ ауылы. Рамильдің әкесі осы елді мекенде көлік жөндейді деп естіген біз. Бірақ Бәкір есімді азаматты ешкім білмейтін болып шықты. А Бакира не знаете такого источника? Бакир источника? Нету здесь такого. Может, Бакир это? А? Базар? Нет, Бакир источник такой.
Рамиль Байрамовтың қайыр болмаған соң ашынған әйелдер оның әкесінен сұрау алғысы келді. Шабан Байрамов елде бәкір деген лақапатқа язамат көрші ауылда тұратын болып шықты. Бірақ үйінде жоқ екен. Өгей шешесінің айтуынша, олардың да Рамильді көрмегендеріне көп болды. Я это не знаю. А вообще приходят люди, его ищут? Нет, уже давно никто не приходил. А вообще приходили, да? Ну, дальше приходим. С какими вопросами? Ой, я не знаю, я-то не общалась. Это... Шабан Байрамовтың телефон номерін тауып, сөйлесудің сәті түсті. Сын ваш, где Рамиль? Я откуда знаю, я вам звонит, или нужен он здесь. А вы не общаетесь, да, с ним? Вы с ним не общаетесь? Нет, я уже давно, уже больше месяца он мне не звонит, телефоны все выключены. В чем он провинился или вы обижены на него? Обижены, конечно, все делает против меня. Ну, вы знаете вообще про случаи, что у него есть дети на стороне? Знаю. Угу. Я ему говорил, я говорю, как ты можешь так вот обращаться, и это вот все. Вот так они... Я говорю, должен быть твердо, отец должен быть, и жить надо одной семьей. Вон я живу. Я с ними разошелся, и все. Завтра примерно Рамиль придет к вам, да, с извинениями. А вы можете забрать же заявление, встречи написать? Нет, у меня цель – это чтобы он получил наказание. Потому что он не только обманывает девушек вот таким кощунственным методом, ну, придумывая там ради детей, онкологию, это же все, ну, коварство по отношению вообще к человеку. Он еще обманывает, очень много людей обманул. Если вы сейчас сплоченно, извиняюсь, что перебиваю, если сейчас сплоченно, Юля, вы, Марина, еще кто с первой стороны, вы заявление уже написали, да? Дополнительно еще могут заявление написать. Сейчас правоохранительные органы, он, соответственно, со стороны их тоже какие-то действия уже осуществляются. Но я не могу понять, сколько уже времени прошло, как вы заявление написали? Сентября. Ну, я написала 22 октября. Человек выходит на связь по биллингу, да, если он является в розыске, он, соответственно, по биллингу, он, ваш телефон должен быть прикреплен номер, и, соответственно, когда именно он включается, по биллингу его должны были бы найти уже. Қоғамда шу болып, құқық қорғау органдарына міне сын айтылды, енді іс жүргізілуі тиіс. Біз оған үміттіміз. Қазір мен Бәкір Мырзаның сөзіне қайта тоқталғым келіп отыр. Бәкір ата, иә, былайша айтқанда, ол өздерінің немерелерінің бар екендігі жөнінде біледі ме? Да, дело в том, что они всей семьей, когда вот этот началась вся эта ситуация, он приезжал, Рамиля мама, отец, его сестренка, еще там какие-то родственники, они уговаривали тоже на такую же месячную оплату, чтобы я лично не поднимала шум. Ну, они знают, они прекрасно знают, какой это человек, и что они, тем не менее, его прикрывают. Юля, сіздеше Артурдың бар екендігі жөнінде атасы біледі ме? Знает. Он никаких детей не признает сам Рамиль. Біздің бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы абайлаңыз Альфонс. Шегелеп нақтылау үшін тағы да экранға назар аударыларыңызды сұраймын. Юля, Анель, нақтыласаңыздар. Бұл Рамиль Байрамов. Жасы 31-де. Біз білетін мәлімет бойынша 7 әйелден 6 баласы бар. Ресми мәліметтерге сүйенсек, заңды некеге ешкіммен тұрмаған. Осы бір тұлғаның суретін жаттап алуларыңызды сұраймын. Мынау сіздің абайлаңыз Альфонс дегеніңіз өте табылған дүние, өте жақсы тақырып. Мына кісілер осындай болды ғой. Ұшырады осындай неге жамаш қиыншылыққа. Келесі бұдан кейінгілерге ақыл мынан басына тыңдап ананы байқайтын болады. Қымбатты кейіпкерлер, айталық бүгін тап қазір сіздерді Рамиль көріп отырған болса, не айтпақсыздар? Я ему хочу сказать, чтобы он настраивался на тюрьму, и все, я пойду до конца лично я. Я думаю, что он про меня вообще уже забыл давным-давно. Я хочу о себе тоже напомнить. Я хочу также сказать, что за все, что он сделал мне, что он причинил другим девушкам, за все он это, за это ответит. Осындай үлкен студияға келіп, ішкі жан айқайларыңызды жеткізіп,
жүректеріңізді аша білгендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Вот мы с Юлей вышли вот так на обзор. Это хотя очень личная, очень больная ситуация у женщины. Это не так-то просто взять и всему Казахстану рассказать об этом. Но тем не менее мы хотим остановить этого человека. Балларын тірідей жетім еткен әкенің тайраңдағаны көпке созылмас әрине. Сот болмаса да өмір жазасын береді. Адамдарды танудан алданбауыңызды тілеймін. Сау болыңыздар.